Саламатсыздар ма, YouTube қолданушылар? Мен сіздердің сұрақтарыңыз бойынша мына жерде, яғни Google-де тест қалай құрауға болады деген сұрақ бойынша көрсеткім келіп отыр. Бұл видео енді мұғалімдерге арналады. Сондықтан да мұқият қараймыз. Мына жерде ашасыз Google. Сіздің аккаунтыңыз болу керек, gmail.ru .com кешіріңіздер. Мына жерде войти деп басамыз. Оң жақ шетінде қараймыз. Мына жерде сіздің өзіңіздің Google аккаунт тұрады. Соның ішінде сіз мысалы мына жерде менің аккаунтым тұр. Бұл жерде мен енді gmail.com Gmail-мен кіремін. Жоқ болса создавать етесіз. Солай войти деп кіресіз. Жоқ, немесе зарегистрироваться деп кіресіз. Енді бұл өзінше бөлек нәрсе. Бірақ қалай сол кіру керек. Енді сол жерде аккаунттың қасында мына жерде 4 ұшты белгілер тұрады. Қарапайым тілмен түсіндіруге тырысып жатырмын. Оның ішінде мынандай белгілер тұрады. Соның ішінде енді Google дискті басамыз. Өйткені біздің Google-да жасағандарымыздың бәрі осы дискіде сақталады. Мынау енді мен бұрынғы жасағандарым. Сондықтан да мен сіздерге қалай жасау керек екенін заново көрсетемін. Міне создать. Создать деген батырмасын басамыз. Ол міне сол жақ шетінде тұр. Плюс таңбасымен создать. Енді не создавать етесіз сіз? Құрайын деп тұрсыз. Документ па, таблица ма, презентация ма, Google форма. Біз енді тест құрайтын болсақ, онда тапсырмалар жіберетін болсақ, онда Google форма дегенін таңдайтын боламыз. Мына жерде енді еще дегенде бар. Google сайт жасауға болады. Мына жерде Google рисунки, енді оны өздеріңіз басып көрсеңіздер болады. Мына Google форма аштық. Сіздерге мынандай бет шығады. Осындай новая форма деген бет шығады. Енді сіз тест құрайын деп тұр дедік. Мына жерде мұны настройканың белгісін барлығымыз жақсы білеміз. Яғни жөндеу. Бұл жерде енді общий деп тұр, бірақ бұл жерде жаңағы барлықтардың электронды почтасын тергіңіз келіп жатса, онда тересіз, бірақ керек емес болса, керек емес. Желательно, енді мен көбінде электронды почталарын термеймін. Мына жерде настройканың тесты дегенді басамыз. Мынаны қоямыз. Сізге автомат түрде көреді. Сіздер енді оқисыңдар. Ручная проверка или сразу после отправки формы. Мен негізінде осыны қоямын көбінде. Өйткені жауабы бірден білініп тұру керек. Сохранить басамыз. Болды. Енді мына жерде сіздің тестіңіздің тақырыбы. Мысалы, неге қатысты тест болуы мүмкін. Тест деп қойып, қазір мына жерде ауыстырамыз тілдерді. Тест. Енді бұл неге арналған тест? Мысалға, 90-дық жиынтық бағалау ма, жоқ, сіздің басқа да қандай сауалнама алғыңыз келе ма, енді өзіңіздің неңізге байланысты. Мына жерде вопрос без заголовка. Мына жерде сұрағыңызды жазасыз. Осылай сұрақтарыңыз кете береді. Қандай сұрақ қойғыңыз келеді? Балаға ма, жоқ әріптестеріңізге ма? Сіз ссылкасын алып неге жіберуіңіз керек болған шығар. Енді варианты. Міне, вариант жазасыз. Мысалға, А вариант. Допустим, А варианты. Сосын, арғарай, сіз жаңа жауап нұсқаларын келтіресіз. Одан кейін В варианты. Осылай кете береді. Әрине, басып, өздеріңіз қарай берсеңіздер шығады. Енді мына жерде қараңыз. Один из списка деп тұр. Егерде сіз бір емес бірнеше жауап дұрыс болса, несколько из списка қоясыз. Немесе, егерде бір-ақ жауап дұрыс болса, один из списканы қоясыз. Немесе сіз басқа жерге мүмкін жазып қойсаңыз ол тестіңізді, сіз көшіре аласыз. Сол сияқты
ары қарай тест кете береді. Так. Енді мына жерде отменаны басып тұрмын мен қазір көрсетіп. Енді мына жерде қараңыз. Сіздің мына жазған сұрағыңыз жазасыз енді. Сіздің обязательный вопрос. Міндетті түрде жауабын көрсету керек па? Жауап беретін сұрақ па? Жауап бересіз. Осылай белгі қоясыз. Немесе сіз мына жерде бірінші баланың сыныбын жазу керек болатын шығар. Сыныбыңды жаз, немесе одан кейін сұраққа аты жөніңді жаз деп сөйтіп ары қарай басып кете бересіз. Міне өте жеңіл. Описаниесі, перемешать ответы. Егер де сіз тура осы сұрақты қайталағыңыз келсе, алып сұрақты осылай қойып копировать етсеңіз, міне келесіге мына алдындағы тестіңіз мына жаққа қайталап өзінен өзі автоматты түрде түсіп отырады. Енді ответы мына жерде жасап қоясыз. Қанша балл көрсетесіз мысалға. Мына жерде 1 балл можете. Готово. Көрдіңіз ба? Бұл сұраққа жауап беру арқылы мысалға 1 балл аласыз деген сияқты нәрселерді жасауға болады. Енді мына жерде қараңыздар. Настрой тему деген бар. Настройканың қасында бірінші тұр. Бұл жерде сіздер өзгерте бересіздер мына несін, тақтасын. Розовый қыласыз ба, жоқ көк түсі ұнамайтын болса, жасылға қоясыз ба, мына өстіп ары қарай кете береді. Енді выбрать изображение. Может, мына жерде колонтитуға басқа да бір суреттер қойып қоюға болады. Мына жерде дополнительно нелер қойып қойсаңыз, суретіне цветтер шығады. Мына, көрдіңіз ба? Сізге қосылды. Мына солай шрифті де таңдай бересіз. Мынадай жалпақ қыласыз ба? Жоқ, обычный қыласыз ба? Өз еркіңізде, өз таңдауыңызда. Енді құрап алған тестті қалай жібересіз? Мына жерде отправить деген батырмасы тұр. Отправить. Мысалға, отправить. Как отправить деп сұрап тұр. Сізге собрать адреса электронной почты болса, онда сіз мына галочканы қоясыз да. Жаңағы электронный почталарды мына жерге тізіп жазып шығасыз кому деген жерге. Тест тема и сосын болды отправить. Сосын кейін или мынандай вариант бар. Копировать мына ссылку. Мына жерде енді короткийін таңдап аласыз міне. Осыны копировать етесіз да. Қайда жібересіз? Мысалға веб WhatsApp-пен ба, мүмкін или ссылкамен ортақ чатқа тастайсыз ба, жоқ интернет желісіне былай қойып, мысалға мына вставить етсеңіз, осы сіздің тестіңіз шығады. Енді көбінде мұғалімдер немесе басқа да оқушылар болса, ол неге жіберген ыңғайлы WhatsApp желісіне. Міне ашып отырып тест шықты. Мысалы, мынаны белгіледім. Бір нұсқаны белгіледім, міне отправить. Это обязательный вопрос. Көрдіңіз ба? Жаңа обязательно жасадық. Мен енді мысал алдым. Міне, көрдіңіз ба? Мына жерде тест ответ записан деп шықты. Енді қараңыз, сізге ол міндетті түрде түседі. Міне, бір ответ құрады, міне шықты. Көрдіңіз ба? Кім қалай жауап берді. Мен енді бірақ өзім жауап ретінде, мысал ретінде көрсеттім сіздерге. Ары қарай өздеріңіздің еріктеріңізде қандай сұрақ қойғыларыңыз келеді, вопросқа қайтадан барып, осыны өңдеп тағы да жібере берсеңіздер болады. Енді мына жерде бар неше түрлі нұсқалары, өздеріңіз таңдап көрсеңіздер болады. Сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Тағы да қайталап айтам. Бірінші бізде Google аккаунтымыз болу керек. Gmail-мен жасалған. Mail.ru емес, бірақ өзім Gmail-мен кіремін. Сондықтан да ең бірінші Google аккаунт создавать етіп аламыз. Сосын барып өзімізге аккаунт ашып, сол аккаунт арқылы жұмыс жасаймыз. Сіздерге ұнады деп ойлаймын. Ұнап жатса, әрине лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Тағы қандай сұрақтар мазалайды, білгенімізше көмектесуге тырысамын. Рахмет, сау болыңыздар, подписка жасауды ұмытпаңыздар.